Балалардың өмірі үшін бастарын қатерге тіккен екі полиция қызметкеріне демеушілер 10 миллион теңге материалды көмек көрсетті. Кеше Павлодарда оқушылар мінген автобуста қалаға келе жатқан полиция қызметкерлері жол апатына ұшыраған еді. Олар кенеттен қарсы жолға шығып кетіп, балалар отырған автобусқа қара келе жатқан КамАЗ көлігімен соқтығысқан болатын. Осылайша тәртіп сақшылары балаларды жол апатынан аман алып қалды. Жан тұршігерлік жол апаты Астана Павлодар тас жолында болды. Қатты соққыдан тәртіп сақшыларының бірі ауыр жарақат алды. Полиция қызметкерлері болмағанда автобуста отырған 18 оқушы мен 4 тәрбиешінің аман қалуы екіталай еді. Кешеден бері жан сақтау бөлімінде жатқан Мұрат Нұрсейітов бүгін есін жиды. Мен бірінші кезекте апат болған жерге жылдам келіп, алғашқы көмек көрсеткен дәрігерлерге алғыс айтқым келеді. Екіншіден қалалық аурухананың дәрігерлеріне рахмет. Қажетті көмектің бәрін көрсетіп жатыр. Бұл жерде өз ісінің шеберлері жұмыс істейді. Ауыр науқас, көп жерден сүйектері сынған, қабырғасы сынған, но бүгінгі таңға қарағанда қал жағдайы орташа. Мұрат Нұрсейітовтің жақындары тәулік бойы жансақтау бөлімінің есігін күзетіп жүр. Олар жол апаты болғанын ести сала Баянауылдан Павлодарға жеткен. Оның тек қана алдында қойған жағдайда мақсаты балаларды құтқару. Себебі ең бірінші оның өзінің жұмысы адамдарды осылай қиын жағдайда құтқару. Бастарын қатерге тігіп балалардың өміріне арашашы болған Мұрат Нұрсейітов пен Баянбек Жүнісовтың ерлігі көпке үлгетуге тұрарлық. Қызметтік міндетін мүлтіксіз орындаған тәртіп сақшыларының әрқайсына демеушілер 5 миллион теңгеден қаржылай қолдау көрсетті. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, хабар 24, Павлодардан.